Алматының Алатау ауданында аса ауыр қылмыс ізі суымай ашылды. Жергілікті ішкі істер басқармасының криминалдық полиция қызметкерлері адам өлтіргені үшін Алғабас ықшамауданының 33 жасар тұрғынын құрықтады. Ол түнгі сағат 3:30-да жекеше таксилердің бірінде жолаушы ретінде келе жатып, жанындағы жол серігіне пышақпен шабуыл жасап, оған мойын тұсынан ауыр жарақат салған. 19 жасар ер адам сол жерде жан тәсілім еткен, ал бұл кезде күдікті қылмыс орнынан із жасырып кеткен. Алайда бірнеше уақыттан кейін Алатау аудандық ішкі істер басқармасының жедел қызметкерлері оны анықтап қолға түсірді. Күдікті бұрын бірнеше рет сотталған болып шықты. Ол күштеп зорлау, бөтеннің көлік құралын заңсыз иемдену, сондай-ақ бөтеннің мүлкін ұрлау сияқты қылмыстар үшін жазаға тартылған еді. Қазір белгілі болғандай, ол өзінің құрбанымен бір таксиде небары 300 метр ғана жер жүрген. Жол серіктер арасындағы бір-бірін жақтырмаушылық пен ауыз екі егес осы шабуылға түрткі болған. Алматының Бостандық ауданында ірі өрт оқиғасы орын алды. Шамамен түнгі сағат 1:30-да Марков пен Тимирязев көшелерінің қиылысында орналасқан қонақ үй жанған. Тілсіз жаумен арнайы техникаларды пайдалана отырып, 13 өрт сөндірушілер тобының мамандары күресті. Өрт кезінде екі қабатты қонақ үй кешенде адам көп болған. Ол жерден мекеменің уақытша тұрғындары мен қызметкерлері қауіпсіз жерге шығарылды. Өрт аумағы 300 шаршы метрді құраған. Абырой болғанда құрбан болғандар мен зардап шеккендер жоқ. Мегаполисіміздің Алатау ауданында адам өлімімен аяқталған жол көлік оқиғасы орын алды. Ұлжан ықшам ауданындағы Жалайыр көшесін батыс бағытқа қарай қиып өтер тұста 58 жасар ер адам кешкі сағат 9:00 шамасында Мерседес маркілі автокөлік дөңгелегінің астына түскен. Осы жолмен оңтүстік бағытқа қарай келе жатқан шетел көлігі Бесқайнар көшесінің солтүстігіне қарай жаяу жүргіншіні қаққан. Алдын ала мәліметтер бойынша ер адам рұқсат етілмеген жерден жолды кесіп өтпекші болған. Осы болжамды алға тартқан Мерседестің 30 жасар жүргізушісі де жол учаскесінің қараңғы болу себебінен адамды кеш байқап қалғанын айтып отыр. Ер адамның өлімі бас сүйек ми зақымы зардабынан болғаны анық. Полицейлер адам өлімімен аяқталған жол көлік оқиғасы фактісі бойынша қылмыстық іс қозғады. Алматының Түрксіб ауданындағы Закарпатская көшесіндегі темір жол түбегінде орналасқан вагонның жанған туралы хабар таңғы сағат 5:30-да алматылық 101 пультіне келіп түскен. Дабыл қаққан жергілікті күзет қызметкерлері өртті сөндіргеннен кейін бродмейстерлер жанып кеткен вагон ішінен ер адамның мәйітін тапты. Одан қызметкерлер өз жүргізушілерін таныған. Өртпен күресушілердің алдын ала мәліметтері бойынша алдымен вагон бөлмесі жанған, соңынан газ баллоны жарылған. Оқиға себептері анықталуда. Ана кісі қайда болды, не? Ішінде ме? А, ішінде болды. Алматыда адам өлімімен аяқталған кезекті жол көлік оқиғасы тіркелді. Бұл жолы ол Алмалы ауданында орын алып отыр. Түнгі сағат 1:00 шамасында рұқсат етілмеген жерден Шевченко көшесін қиып өтпекші болған 34 жасар ер адам батыс бағытқа қарай келе жатқан Субару автокөлігі дөңгелегінің астына түскен. Белгілі болғандай, алғашында шетел көлігінің жүргізушісі жол көлік оқиғасы болған жерді тастап кетіп, бірер минуттардан соң қайтып оралған. Я водитель, да, человек вот посередине дороги стоял, я не заметил его. Я на зеленый ехал. Ага. А пешеход в какую сторону переходил? Он в ту сторону переходил, вот здесь получается. Он где-то посередине дороги. Да он без вас, продав. Стоял. Ну я по трамвайной линии, получается, как бы узко было, машины. Первый ряд правой машины, я по второй ряд, получается, половина машин моих выходила на этот, на трамвайную линию. Я ехал на зеленый. На скорости. А скрылись почему? Я был в шоке. Я отъехал чуть-чуть. Бұл аралықта дәрігерлер жаяу жүргіншінің өлімін тіркеді. Соқтығы салдарынан ол бас сүйек ми жарақатын алған. Субарудың жүргізушісі уақытша оқшаулау изоляторына қамалды. Назар аударыңыз, іздеу саламыз. Алматының Алатау аудандық ішкі істер басқармасы 1986 жылы туылған Қазиева Махабат Жайлаубаевна мен
2013 жылы туылған Қазиева Аружан Алмас қызына іздеу жариялайды. Олар 2014 жылдың 28 сәуірінде үйінен белгісіз бағытқа шығып кетіп, осы уақытқа дейін қайтып оралмаған. Із-түссіз жоғалған әйелдің белгілері: бойы 160 сантиметр, арықша денелі, шашы түзу қара, қастары түзу, көзі жасыл түстес, жұқа ерінді, құлақтары жатыңқы. Киімі, капюшоны бар қоңыр түсті пальто, көк джинсы шалбар, аяғында көк түсті балетка. Ерекше белгілері: психикасы бұзылу кеселінен зардап шегеді. Баланың белгілері: бойы 60 сантиметр, орташа денелі, қыз баланың үстінде қызғылт комбинезон болған. Махаббат пен Аружан Қазиевалардың тұрған жүрген жері жайында қандай да бір ақпарат білсеңіздер, Алатау аудандық ішкі істер басқармасына келесі телефондар арқылы хабарласуыңызды сұраймыз. 227-55-39 немесе 8-777-008-57-12. Алматының Медеу аудандық ішкі істер басқармасының криминалдық полиция бөлімі 1992 жылы туылған Пирматов Тимур Ишмуратовичті іздестіруде. Ол 2014 жылдың 24 қыркүйегінде белгісіз бағытта үйінен шығып кетіп, қайтып оралмаған. Іздеудегі адамның белгілері: бойы 170-175 сантиметр, азиаттық бет пішінді, арықша денелі, шашы қара, көзі қара. Ерекше белгілері: оң жақ қабағында 5 сантиметр көлемінде тыртығы бар. Тимур Пирматовтың тұрған жүрген жері жайында қандай да бір ақпарат білсеңіз, Медеу аудандық ішкі істер басқармасына келесі телефондар арқылы хабарласуыңызды сұраймыз. 254-48-40 және 8-701-505-54-58. Алатау аудандық ішкі істер басқармасы із-түссіз жоғалып кеткен кәмелет жасқа толмаған 1999 жылы туылған Шолпанова Алия Тұрдығали қызына іздеу салады. Ол 2014 жылдың 9 қыркүйегінде үйінен белгісіз бағытқа шығып кетіп, осы уақытқа дейін қайтып оралмаған. Іздеудегінің белгілері: бойы 160 сантиметр, орташа денелі, шашы түзу қоңыр, қастары түзу, көздері қысық қара, құлақтары жатыңқы, киген киімі сұр түсті футболка, қызыл шорты. Әлия Шолпанованың тұрған жүрген жер жайында қандай да бір ақпарат білсеңіздер, келесі телефондар арқылы хабарласуыңызды сұраймыз. 234-22-36 және 8-777-237-68-89. Туған туыстары мен жақындары 1966 жылы туылған Қалиев Ілияс Жасұланұлына іздеу жариялайды. Ол осы жылдың 10 тамызында жұмыс істеу үшін Үштөбе қаласынан Алматыға кеткен. Оның белгілері: бойы 160-165 сантиметр, орташа денелі. Қалиев Ілиястың тұрған жүрген жері жайында қандай да бір ақпарат білсеңіздер, келесі телефондар арқылы хабарласуыңызды сұраймыз. 8-72-840-63-2-86 және 8-775-568-54-31. Алматы қаласының ішкі істер департаменті жедел басқару орталығының мәліметі бойынша өткен тәулікте қалада 88 қылмыс пен оқиғалар тіркелді, оның 46-сы ізі суытпай жатып ашылды. Атап айтқанда, бір адамның өліміне әкеп соқтырған қасақана ауыр дене жарақатын келтіру фактісі, 5 тонау, 54 өзгенің мүлкін ұрлау, 11 бұзақылық. Қала бойынша 14 жол көлігі оқиғасы тіркелді, бір адам қаза болып, тағы 19-ы жарақаттанды.